Сәлеметсіздер ме оқушылар? 2-ші сынып әдебиетті оқу 4-ші сабақ Атамұра баспасы. Бүгінгі сабақтың тақырыбы мен сүйкімді баламын деп аталады. Бүгінгі сабақта сен өлеңді түсініп оқитын, керек сөздерді пайдаланып сөйлейтін боласың. Оған дейін менің каналыма тіркеліп кетуді ұмытпа. Олай болса, бастайық. Балалар, сабақты бастамас бұрын мына сұраққа жауап іздеп көрейік. Сүйкімді бала қандай болады деп ойлайсың? Бұл сұрақтың жауабын білу үшін бүгінгі біздің жаңа тақырыбымыз сәйкес келеді. Олай болса, бүгінгі тақырыптың авторы Бүркіт Ысқақовпен таныс болайық. Ол 1924 жылы туылып, 1991 жылы дүниеден озған, балаларға арналып өлең жазған ақын, ғалым, Қарағанды облысында туған, Сенің отаның, Кішкене көмекші және тағы да басқа көптеген кітаптары бар. Олай болса, Бүркіт Ысқақовтың Кішілерге қамқор бол өлеңін түсініп оқиық. Бұл өлеңді біз буынға, яғни әр бөліктерге бөліп қарастыратын боламыз. Бірінші шумағын оқиық. Сүйкімді бала атанып, сүйсінткің келсе кісіні, жіберме үлкен қателік, жәбірлей көрме кішіні. Яғни бұл бөлікте сүйкімді бала болғың келсе, ешқандай қателік жіберме, жәбірлеме, ешкімді ренжітпе деп тұр. Яғни бұл бөлікке біз қамқор бол, сүйкімді бала болу үшін бойында қамқорлық қасиеті болу керек деген ат қояйық. Келесі екінші бөлігі. Жүрекен ойнап бұрышта өзіңнен кіші жас бала, соқтықпа оған ұрыспа, тимесін және басқа да дейді. Яғни бұл жерде балалар, егер де ойнап жүрген баланы көрсең, ол сенен жасы кішкентай болса, оған өзіңнен тиіспе, ұрыспа және басқалардың да оған тиісуіне жол берме дейді. Бұл бөлікке біз мейірімді бала деп ат қояйық. Келесі, келеді сәби көшеде итеріп оны қалма сен, ойыншық кәмпит кесе ме, қолынан тартып алма сен. Яғни бұл бөлікте, егерде кішкентай сәби бала келіп жатса, оны итеріп қалма, оның қолындағы заттарын тартып алма деп тұр. Олай болса, бұл бөлікке әдепті бала бол деген тақырыпты қоямыз. Келесі соңғы бөлігі, кішіге күш көрсетіп, жәбірлеп оны ұрма сен. Кіші де өсер ер жетіп, үлкенді оған қылма сен дейді. Яғни өзіңнен кішілерге жәбірлік көрсетпе, оны ұрма, өзіңнен үлкендерді де ренжітпе дейді. Яғни бұл бөлікке біз тәртіпті бала бол деген атау қойсақ болады. Бұл өлеңнің авторы жаңа таныстырып отырген Бүркіт Ысқақов. Екінші тапсырма. Сүйкімді бала атанып жүрсің бе? Суреттерге қарап сөйлесуіңе болады. Жаңа айтып өткеніміздей, балалар, сүйкімді бала үшін біз тәртіпті болуымыз керек, қамқор, мейірімді болуымыз керек. Яғни басқа адамдарға көмектесе білуіміз керек. Енді осы суреттерден сенің бойыңда осындай қасиет бар ма? Сүйкімді бала болып жүрсің бе? Анықтайық. Бірінші суретте баласы мен атасы тұр. Баласы, немересі атасына домбыра тартып беріп тұр. Яғни атаға деген сыйластығын байқауға болады. Екінші суретте екі қыз анасына бақшаны суарып көмектесіп жатыр, яғни қамқоршы деген атты қоюға болады. Үшінші суретте екі баланың қарым-қатынасы, екеуі бір-біріне мейірімділік танытып, достық қасиеттерін танытып, шахмат ойнап отыр екен. Ал үшінші суретте билеп жатқан балаларды көруімізге болады. Оларды сыйлап отырған, олардың бір-бірінің арасындағы сыйластықты, оларды сыйлап келіп отырған көрермендерді байқауымызға болады. Ал сенде осындай бойыңда қасиеттер бар ма? Ойланып көр. Үшінші тапсырма. Ақын ойын түсіндің бе? Өлеңге сүйеніп айт. Сүйкімді бала атану үшін қандай болуымыз керек? Жаңа айтып өтіргендеймізде, сүйкімді бала үшін тәртіпті болуымыз керек. Сүйкімді бала атану үшін қамқор болуымыз керек. Сүйкімді бала атану үшін мейірімді болуымыз керек деп жауап берсең болады. Толықтырайық. 4-ші тапсырма. Ақынның айтқан ақылын жазып ал. Сүйкімді бала атан. Жәбірлей көрме кішіні. Кішіні мазақ қылма, кішіге қамқор бол деген сөздермен толықтырамыз. 5-ші тапсырма. Өнерлі бала, сүйкімді бала деген нақыл сөздегі асты сызылған тіркесті басқа сөздермен алмастырып айтып көрді. Яғни біз өнерлі бала дегенді тәртіпті бала, сүйкімді бала, әдепті бала, сүйкімді бала, әнші бала, сүйкімді бала деген сөздермен толықтырамыз, яғни орнын алмастырып айтуға болады. 6-ші тапсырма. Сүйкімді бала атану үшін не істеуге болмайды? Жалғастырып айтыңдар. Сабақтан
кешігуге болмайды, мектепте жүгіруге болмайды, қыз баланы ренжітуге болмайды, кіші баланы ұруға болмайды, ағашты сындыруға, жұлуға болмайды, құсты үркітуге, ұруға немесе қорлық жасауға болмайды. Осы нәрселерді жасамайтын болсаң, сен сүйкімді бала деген атқа ие бола аласың. Және соңғы тапсырма, үй тапсырмасы, үйге бірінші тапсырмада берілген кішілерге қамқор бол өлеңін мәнерлеп оқып келу. Бүгінгі сабақ түсінікті болды деген ойдамын. Келесі кездескенше сау бол.